Құрметті қазақ елі, біздер Құртоп Жаңаөзен қаласының тұрғындары Қазақстанда жоспарланып отырған АЭС құрылысының салынуына қарсымыз. Себебі қазіргі жемқорлық жайлаған Қазақстанда АЭС салу өте қауіпті. 30 жыл елімізді тонаған, халықтың арзығын ұрлаған ұры жүйе мұртызылмастан әлі тұр. Қаңтарда халық талап еткен саяси реформалар ешқандай жасалған жоқ. Сәйкесінше экономикалық та реформаларға біз қол жеткізген жоқпыз. АЭС құрылысы бұл жемқорлықты көтермейді. Бұл болашақта үлкен апаттарға алып келуі мүмкін. Сондықтан біз бұның болашағынан үлкен күмәнданамыз. Бұл АЭС еліміздің тәуелсіздігіне қатер төндіреді. Болашақта АЭС-ті өзіміз күзетеміз деген жүлемен өзге ел әскери базасына келуі ықтимал. Байқоңыр, Приазовск қалаларында әскери базалар шетел әскерилері онсызда жеткілікті. Біз қазақ елінің шынайы тәуелсіз болғанын қалаймыз. Қазіргі таңда Қазақстанның сыртқы қарызы 160 миллиард ақш долларынан асып барады. Болашақ ұрпақты қарызға батырғымыз келмейді. Арал теңізінен айырылған сияқты Балқаш көлінде айырылып экожүйеміздің бұзылуына қарсымыз. АЭС өндірген энергиясынан 6 есе арзан баламалы энергия көздеріне бай Қазақстанда АЭС экономикалық тұрғыдан өте тиімсіз. Өз мамандарымыздың жеткіліксіздігіне байланысты шетел мамандарына мұқтажбыз. Шетел мамандарына төленетін қаржы әлеуметтік теңсіздікке алып келіп, үлкен наразылыққа алып келуі ықтимал. Құрметті қазақ елі, біздер Қазақстанда АЭС құрылысының салынуына қарсымыз!